Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде бүгін хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Жетісу облысы Ескелді ауданының бас имамы Мұхаммед Ордыбай. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Сізді мына республикалық ақпараттық түсіндіру тобының мүшесі екендігіңіз білеміз. Жалпы халықпен, жастармен, әртүрлі топтармен жиі кездесіп жұмыс істеп тұрасыздар. Соның ішінде мына жат ағымның жетегіне түсіп кеткен өзіміздің Қазақстанның азаматтарымен де тілдескен шығарсыз деп ойлаймын. Иә. Жалпы осы жат ағымға адам қалай түсіп кетеді, содан бастаған болармыз. Жат ағымға түсудің енді біз осы салада жүргеннен кейін көп кездесулер өткіздік, түрмелерде жұмыс жасадық, жаңа түзету мекемелерінде. Сондағы ең бірінші байқаған мәселе ол адам, мысалы, адам қай кезде ауруға орнады, дененің иммунитеті әлсіреген кезде ауырға орнады. Құдды сол сияқты, сол іспеттес, бұны мысал ретінде келтіріп отырым. Діни иммунитеті болмаған адам, діни мағлұматы болмаған адам, діннен хабары болмаған адам, біз егемендіктен кейін жаңағы діни бостандыққа қол қойдық, мемлекет қол қойды. Әр адамның діни сенім еркіндігі бар. Сіз қайсы дінге, қайсы көзқарасты ұстанасыз деген барлығына сізге рұқсат етіледі. Ал сол кезде діни еркіндігіге қол қойылғаннан кейін мен кез келген дінді ұстанамын деген азаматтар шықты да өзінде отбасында діни тәрбие алмаған, діни жаңағы бір мағлұматы жоқ шыққаннан кейін адамның жан дүниесі сондай ғой. Құдай тағала өзі солай жаратқан екен де, адамның жан дүниесі бірдеңені іздейді. Біреуден қорқып, қандай атеист болып тұрған адамның өзі Құдай сақтасын деп тұрады, ал қандай атеист болса да Құдай жоқ деп айтса да бәрібір де жан дүниесі соны қалап тұрады. Міне соның кейін жаңа жастарымыз тура сол кезде топтардың жетегіне кете бастады. Сондағы бір байқағанымыз, біздің егемендіктен кейін егемендік ала салған кезде жаңағы шетелдегі діни топтар өзінің мақсаттарын, мүдделерін ұтымды пайдалана білді. Қазақ үшін, ол бір қазақ даласы үшін, былайша айтқанда кешегі советтік жүйенің астындағы мемлекеттердің егемендік алуы, мұсылман мемлекеті мысалы Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, ол тек қана бізде емес қой, басқа да бар ғой. Сол жалпы осы Азияда біздер үшін олар өте бір ұтымды пайдаланды өзінің мақсаттарын. Міне Қазақстанға келу керек, өйткені оларда діни мағлұмат жоқ. Біз өзіміздің идеологиямызды ислам дініндеміз деп кіргіземіз деп. Шын айтқандай қазақ даласына келді, келді де жаңағы өз діни мағлұматы болмай тұрған жастарға міне тура дін деген осы деді. Олар біздің ауылда атам мол деді, әкем мол деді, немесе жаңа ауылдың молдасы бар десе, олар бірден бірақ сөз айтатын болды. Олар адасқан дейтін болды да. Саған Құдайды табу үшін адасқан адамға еру керек пе, немесе мен сияқты тура жолдағы еру керек пе деген сияқты. Сондағы бір байқағанымыз, олардың өздерінің идеологиясын жүргізу үшін, мысалы жаңа көп жерде айтамын мен, бір адам бір мекеменің басшысын құлату үшін немесе бір ұйымның басшысын құлату үшін не істеу керек? Әуелі соның басшысын жоққа шығару керек, немесе оның еңбектерін жоққа шығару керек. Қазақ даласындағы ислам ұстанған, Абайды адасқан, шәкәрімді шатасты деген әңгімелер сол жақтың соққан борандары болды. Өйткені олар айтса, біздің Абайды ислам дінін ұстанып атауымыз, Абайың адасқан тұрса деп айтады да. Шәкәрім, ой, ол шатасып жаңағы басқа не де болған, тура ислам деген міне менің айтқаным, Құран мен хадиспен жүрмейсің бе деп жаңағы өзінің идеологияларын тықпалау жолында Құран мен хадисті ортаға бір факт ретінде алып келді бұлар, көрдіңіз бе? Сондықтан да сол кезде мен бір байқағаным, түзету мекемелерінің бірінде бір кісімен кездестік. Сонда жаңағы кісі өзінің отырғанына өкінді де кейінтінде. Сонда оның айтқаны, әттеген-ай, менің діни мағлұматым болған кезде мен бұл жолға ілеспес едім. Өйткені мен білім, маған олар айтты, кездесулер үнемі барып жүргенде, біздікі ғана тура, біздікі сенбесеңіз, міне көрсетейін деп, жаңағы мен орысша оқып едім, орысша мағлұматтар соншама келгеннен менің жан дүнием олардың айтқанына сәйкесіп жатты. Екіншіден ауылдың жаңағы немесе ол кезде енді білесіз ғой, 90-шы жылдар мен 2000-нің арасында бізде қолға кім келеді соның барлығын діни қызметке отырғыза берді. Өйткені ол кезде діни қадір болмады ғой, мысалы он сүре біледі, мынау молда болсын, мынау атасынан оққан, мынау бәлен деген. Университет оққандар, колледждеріміз ол кезде әлі күнгі аяққа тұрған жоқ. Бізде діни жаңағы орталықтар, мүфтияттың да әл ауқаты ол кезде шамалы болып тұрды. Сол замандарда олар сонда имамнан барып сұрап көр, сенбесең мынандай бар ма дегенде, имам мысалы кеше он сұрақ ғана білген адам ол оған жауап бере алмады. Содан кейін мынау шынымен де білімді екен, мынау жауап беріп тұр, неге осыдан ілеспеске деген жаңағы көңіліне бір түйсіктеріне жауап бергеннен кейін сондай ағымдарға ілесіп кетіп жатты. Бірақ өкінішке орай қаншама жастарымыз осы жолда құрбан болды. Құрбан болды дегенім солардың құрбаны болып кетті енді. Кейінтінен міне Құдайға шүкір 30 жылдық
тәжірибе алды, мемлекет өзінің несін орнына қойды. Бір университет 9 колледжіміз бар, Құдайға шүкір қазір. Олардың барлығына мықты мамандар, біздің өзіміздің дәстүрлі исламды оқыған үлкен-үлкен ғалымдар шықты, азаматтарымыз шықты. Медреселер бұған жүйеге қойыла бастағаннан кейін, бұлар өздерінің нелер ашыла бастады жаңағы. Бетперделері ашық түрде көрсетіп отыр. Мемлекет те оның бетперделерін ашық көрсетуге өйткені халықты қорғап қалу үшін міндетті түрде оны көрсету керек болды. Міне осы жағынан жұмыс жасалынды. Сондықтан да бірінші кезекте мен көп айтатынымыз біздің жаңа өзің айтқансың насихаттау нелерді жүрген кезде айтатынымыз біздің жастарымызда діни жаңағы білімі діни сауиесі болу керек. Сосын қазір өзіңіз айтып отырсыз ғой, мысалы дәстүрлі ислам деп, жалпы біздің қазақтың осы ата бабадан келе жатқан діні деген мәселеде екі түрлі пікір бар, иә. Бірі осы, иә, исламды біз қабылдағанбыз, соны ұстанғанбыз, ата заманнан. Біреулер айтады, жоқ, біздің ата дініміз тәңіршілдік болған, біз тәңірге сиынғанбыз деген сияқты. Бүгін уақытта ондай орта, ондай топтар көп. Бұған көз орасыңыз қандай? Енді қараңыз, жалпы қазақ даласында бұл өзі дін деген мәселе қазір әлемде қазір идеология соғыс деп айтады ғой. Дін деген солай, дін де солай болып кетеді. Адамдардың көбісіне бір құрал ретінде пайдаланып жатыр да, шын алғанда бізде. Ал бірақ дәстүрлі ислам деп нені айтылады? Дәстүрлі ислам баяғы пайғамбарымыз саласынан бері бізге дейінгі келген, сол бізге дейінгі жеткен уақытта соны бұлжытпай пайғамбардан бері алып келу жолында біздің бабаларымыздың жүріп өткен жолдары. Мысалы Абайдың, мысалы Ахметтің, мысалы Шәкәрімнің, немесе қазақтың ойшылдарының бәрінің жүріп өткен исламда ұстанған жолдары менен көзқарастары. Міне осы дәстүрлі ислам деп айтылады. Ал жаңа вахабилер айтып жүр, сендер дәстүрлі ислам деген қайдан шығардыңдар, ондай жоқ қой. Ислам біреу ғана, ей, айналайын көкі дәстүрлі ислам. Мысалы шариғаттың өзінде мынандай термин бар. Әхлі сүнне уәл жамаға деген термин бар. Бұл яғни жаңағы тепішке бойынша дейді ғой, шынжыр бойынша бізге дейінгі жеткен, адаспай ортадан бір ағым кірместен бізге дейінгі жеткен нені айтады да, тізбекті айтып айтады да. Міне Құдайға шүкір бізге дейін солай жеткен дәстүрлі ислам бар. Бұл Абайдың ұстанған жолы, Шәкәрімнің, Ахметтің ұстанған жолы. Мысалы Міржақып айтады, қазақ жүр мұсылмандық даласында серуен деп, Сахараның даласында пайды іздеп күндіз түні бір тынбайды, ғибадат қылмай хаққа шамасы да. Дегенмен мен мұсылман іс бітпейді, бұл күнде жұрттың көбі дін күтпейді, қазақша киім киіп сөйлегенмен мойнынан парыз уәжіп бір түспейді дейді. Қараңызшы, енді қарасаңыз ол дінге шақырып жатыр, былайша айтқанда да имандылықты исламды айтып жатыр. Бірақ сол қандай исламды айтып жатыр? Біз Абайды зерттесек те, Шәкәрімді, Ахметті, Міржақыпты, ең соңғысы Мағжанға дейінгі бүкіл қазақтың ойшылдарының ұлыларын тоғыстырсақ, олардың ойлары бір біріне ешқашан қарсы шықпаған. Олардың барлығының жүріп өткен жолдары исламда және қазақылықта дәстүрде барлығы бір бағыттың үстінде жүріп өткен. Оны тарихшыларымыз да айтады, оны біздің философ ғалымдарымыз да айтады, барлығы оны зерттеп жатыр. Сондықтан да қазақ даласында дәстүрлі ислам өмір сүрген. Біз оған дәлел жетерлік қазақ даласында. Ал дәстүрлі исламды бізге алып келген кімдер? Кеше біз айтамыз ғой, бізге мысалы жаңағы кімдер келді? Мына қожалар келді, білесіз, иә. Қожалар исламды алып келіп насихаттады, бірақ біздің дәстүрімізбенен сәйкесе отырып насихатталды. Ал біздің бабаларымыз да өз дәстүрлерін қалдыра отырып қабылдады да. Сондықтан да қазақ даласында дәстүрлі ислам қалды. Енді дін дегенде бізде қазір көбінесе бұрындар вахабизм тағы да басқа қаншама діндер бар да, бірақ қазір ағымдар шықты. Мысалы жаңағы бір дін деп айтуға да болмайды, мысалы тәңіршілдік. Тәңіршілдікті мен дін деп айтпаймын, өйткені әлемде дін болу үшін діннің жаңағы өзіндік құндылықтар бар. Мысалы дін болу үшін табынатын құдайы болу керек, ұстайтын кітабы болу керек. Мысалы христианды алып айтайық, оның табынатын құдайы Иса, ұстайтын кітабы Инжил деген сияқты өздерінің құндылықтары болады және сиынатын пайғамбарлары болу керек. Оның пайғамбардың ақиқаттың жолында болғанына адамдар куәлік беру керек. Ал мысалы тәңіршілдік турасында алып айтсаңыз, қазір оның қандай кітабы бар, қандай пайғамбары бар, немесе қандай жаңағы елшісі бар деген сияқты ол құндылықтары жоқ. Сондықтан да ол дін емес. Бір былайша алып айтқан кезде адастыру үшін ба, шатастыру үшін бе, немесе бір ұйым деп айтсақ бола ма? Сонда өйткені біз кез келген нәрсе өз өзінен бола алмайды ғой. Жарайды, дін деп қабылдау үшін де тарихта біздің қайсы ата бабаларымыз тәңірші болып жүрді,
Mesela Abaydan arğı bizim ullarımız var keşegi, xandarımız var, Abılay xanın zamanında, Tauki xanın zamanında bir mağlumat var mı? Osınday, mına bir tanırşının ziratı, nemese tanırşının kesenesi, nemese tanırşı osla yerlepti degen narse bir mağlumatlar var mı? Yok da onday mağlumatlar. Sonuçtan da bu jağı kez gelgen, mesela bizim Kazak dalasındağı ulu oyşıldardın osı künge deyin alıp gelgen dastürlü İslam'ın üstünde ömür sürtüydimiz, olardın kol jazbaları, keşegi sağ dağırında keyingi kol jazbaları, keşegi men bırak narsen alıp aytayım, keşegi Kinesar Khan'a Maral Ishan'ın birgen Kur'an Kerim'in prezidentimiz sıyğa tarttı ya, Kazakistan Müslümanlar Dini Baskarmasına. Şimdi karanız, budan biz neyini körümüz? Nege so közde Tanrışının kitabını tartpadı? Bizim atamamız Tanrışı bolğan bolsa. Nege başka bir narsen etpedi? Ütkene biz budan bilemiz, bayırgı zamandan beri bizim babalarımızın, so Kinesar Khan'ın mısalı sonşalıklı uruktu boluğu, basının özünden ayrılığı, osu halkın İslam'ın ustap turğanının bir belgisi de karasanızı. Sonun Maral Ishan'ın jaña kol jazbası men kadimgi dey netilgen kitab Kur'an Kerim'i bizim elimizge qaytadan aylanıp kelip muftiyatqa tartıp etildi. Mine bu derekten biz neni bilemiz? Bu derekten bizim babalarımızın dastürlü İslam'ın üstünde ömür sürgeninin bir dalil faktor retinde, dalil retinde көрүүгө болот. Сонтон да шыны менде таңшылыктан бизге не келет? Исламдын дастүрлүү исламдан бизге не келет деген бир нерсени ойлоо керек. Бул таңшылык дастүрлүү ислам өзү бизге нени үйрөтөт негиз? Нени үйрөтөт? Ол адамгершиликти. Дин дегенде биз көбүнесе кийде ойлойбуз. Ол адамгершиликти, ол парасатты, ол мүнөздү, ахлакты. Биздин улуу кийде ол ойшуларды, мисалы мен Алаш ордаларды окуп жүргөндө риза болом, айткени алардын баарлыгынын жүрөгүндө иман болгон экен да. Сол үчүн де алар казакка жанаса. Мисалы жаңагы Мыржакыптын ба унутуп калдым сөзүн. Мен дагы ойпаңда өскөн Алаш агаш эмесмин, жемиси көп тамаш агаш. Калганча жарты жанкан мен сеники пайдалан кажетиңе жарасалаш дейди го. Бүкүл Алаш үчүн, бүкүл эл үчүн, жер үчүн алар сол үчүн кызмет этем деген да. Жан дүйнөсүн ойлоп. Себеби алардын арык жанында не болгон? Иман болгон да. Жаңагы Кудайдан корккан, элине, жерине деген сүйүшпөнчүлүгү тунуп турган да. Сол үчүн де биз келешек жастарыбызды кеде ойлойм. Келешек жастарыбыздан неге бизден Ахметтер чыкпайт? Неге Мыржакыптар чыкпайт? Неге жаңагы Шакарымдар чыкпайт? Себеби биз азыр билим десе биз азыр бететин болдук го. Мына баштагы билимди элестететин болдук да негизи. Ой, мына техниканы мыкты меңгерген экен, мына цивилизацияны мыкты меңгерген экен, немесе мына өз саланысын майталманы дейбиз. Бирок ички жан дүйнөсү, ички жан дүйнө. Bilim jalpı eki bolat deydi da, bul İslam aleminin paygambarımızdan jene paygambar sahabalarından kelgen bir önege bar. Bilim eki bolat deydi. Birincisi yüretimden keletin bilim. Ekincisi jan dünyede bolatın bilim. Baykaysız ba? Mesal Kazak dalasında mınanday sürat degen eken, jaña kişpeyil, karapayım adamdarga kızmet ететин adamda mınau jan dünyesi öte jaña taza bir bilimde adam деп айтканда. Ол Kazak onu ana bilimine karap aytpagan, mınau 5-6 tilde bilet деп айтпагan. Ол sonun ichki jan dünyesi adamdı siylay beret, ülkön jürekti деп айтканда, jomart adam деп айтканда, bunun barlığınan neni meңзейт? Jomart дегенде жаңағы отырып алып акча таратууду эмес го, onun jan dünyesi өзүн ол кедейдите Kazak jomart деп айткан. Жомарт мынау бир жан дүйнөсү кең адам деп айткан. Үлкөн жүрөктүү адам деген. Иштеңке бер, бирок ал иштеңке бере алмаса да нисин, соңгу дүйнөсүн берип отурган, немесе ички жан дүйнөсүн адамдарга жакшылык сыйлап, колунан келген изгилигин таратып отурган. Дин бизге иштер жасоого жалпы кумар адам. Ия, жаны кумар адам болгон. Мине бул дин бизге осу адам, адам болуп өмүр сүрүп жүрөт. Пайгамбар мисалы, кешиңиз мынау сиз энди мына мештеги жагдайга келсек, жалпы осы дәстүрлі исламды бұзып, мысалы, өздерінің жаңа жат ағымдарына татып жүретін адамдар мешіттің айналасында жиі жүре ме? Мысалы, әгі бір ерекше киім киіп алып, өздерінің үйіне қонаққа шақырып жүретін адамдар көп пе жалпы қазір мешітте? Енді жоқ деп айта алмаймын. Мен жоқ, ойбай, бізде таптаза дейтін болса, онда бізде жаңағы ондай ағымдар болмас еді да. Бар мешіттерде, бірақ оны менен мемлекет жұмыс жасап отыр. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жұмыс жасап жатыр. Бірақ оларды ажырату мәселесіне келгенде қазір көбінесе сыртқы бейнеге қарап ажырату деп ойлайды да. Өйткені сыртқы бейнеге қарап сіз ажырата алмайсыз. Өйткені оның сыртқы бейнесінен жазылып тұрмайды шекесінде. Мүмкін ол мен сияқты сақал қоюы мүмкін, сақал қойған бір адам болуы мүмкін, немесе тағы да басқа орамал киюі мүмкін. Бірақ ол мәселелер кейде ажыратылмай қалады.
же қарапайым адамға. Сондықтан да жаңа мен айтып отқаным осы, діни білімі болу біздің жастардың діни білімі болу керек деп отқаным сол. Ол оны мен сөйлескен кезде, білген кезде, жаңа көрген кезде бірден я мынау басқа ағым деген ғой деген сияқты. Мен өткен сұхбаттарымда да бір айтқам, Египетте оқыған бір кісі айтады, бір жігітші, жаңағы сұрақты оқыған, мықты оқыған азаматтың бірі айтады, біз белгілі бір себептермен солармен бір апта осында жүріп қалдық та, Египеттің полициялары ұстап алды дейді. Жолдан ұстады да, сендер қазақстандықтармыз дейді бәріміз. Сосын үшеуіміз университетте оқимыз да, қалғандарының бір 7-8-і көлден қайтып келе жатқан кезде ұсталдық та, қалғандары сол сәкен сәләфиттік бағыныптағы жігіттер дейді. Сосын бізді бәрімізді кіргізді бір жерге, қамады, жаңа полиция жеке-жеке тартып сөйлесіп отыр дейді да бізбендермен. Сөйтіп сөйлесіп жатқан кезде, жаңа бізбенен сұхбат болып жатқан кезде, біз үшеуімізді алды да, сендер бара беріңдер деп айтты дейді. Біз таң қалдық дейді анау. Бізбен сөйлесті, біраз диалогтар болды, жаңа біз өзіміз нелеріміз айттық, сенім турасында бір мәселелерді сұрады дейді да, соны бара беріңдер деп айтты дейді. Соны біз таң қалдық, аналарды алып қалды дейді да, олар біліп тұр, біз біліп тұрмыз олардың сәләфит екенін, бірақ айтпаймыз ғой дейді да. Соны біз кетіп қалдық, кетіп шығып бара жатқан кезде жаңағы капитаннан сұрадық дейді да, бір басқарып жүрген бастығынан бірден сұрадық, біз неге жіберіп жатсыздар деген кезде, сендер матру дейді екенсіңдер, ханафи мазхабын ұстанады екенсіңдер, дәстүрлі исламды екен былайша айтқанда, дәстүрлі исламдасыңдар, бара беріңдер деп айтады. Сонда солардың жаңағы жігіттің айтып таңғалып отырғаны, полицияларының өзі ол ешкімді бір имам шақырып, біреуді шақырып келген жоқ дейді, өзі сөйлесті де, е болды сен бара бер, сенің сенімің дұрыс екен деп, дәстүрлі исламды ұстанады екенсің деп біліп жіберіп жатыр дейді. Сондықтан да біз біздің кез келген салада мамандарымыз, ол әкімшілік саласында жұмыс істесін, ол журналистикада жұмыс істесін, ол кез келген салада істесін, өзі сөйлесіп, өзі шешіп кететіндей, мынау мынандай бағыт екен, мына сенімі мынай, өйткені бұл жердегі ажыратып тұрған оларды, басқа бағыттағы адамдарды дәстүрлі исламмен ажыратып тұрған нәрсе, бұл киімі емес, сақалы емес, оларды ажыратып тұрған жүректегі сенімі. Мен мына сенімдемін, сен мына сенімдесің, сен жаңағы кәпірсің деп мынау Қазақстан мұсылмандар діни басқармасын айыптап жатқаны, одағы имамдарды, ұстаздарды айыптап жатқаны. Енді қараңыз, сондағы айыптаудағы мақсат не? Мысалы сен сол адамдарды кәпірге шығарсаң не боласың? Онда саған, онда кәпір емеспін, онда менмін, онда менің соңымнан не істеген? Өзіне әскер жинау, өзіне бір артына сондай бір топ жинаудың мақсаттары да бұл. Сондықтан да қазір енді оны менен діни басқарма, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы да біздің үкіметімізде құдайға шүкір тиянақты түрде жұмыстар жасап жатыр, жасау керек деп ойлаймын. Өйткені бұған дер кезінде біз балта шаппасақ кейін өкінетін боламыз. Осы күнге дейін де қаншама жастарымыз олардың жетегіне келіп кетіп өкініп жатыр, өкініп айтып жүргендері бар, бірақ өкінгендері 1-ден 1 болуы мүмкін. Мен бір жігітпен сөйлестім, мәке сондай жаңағы сондай статьямен отыр, иә сол отыр, жаңағы анасы Атыраудан келіп тамақ әкелсе ішпей деген, шешемнің тамағы жаңағы кәпір, ол харам оның тамағы деп ше. Енді қараңыз, сол жігітпен сөйлесуге кіріп отырсам жаңағы айтамын да мен, ей өстіп жүріп өлесің ғой сен түрмеде деймін. Енді шыны керек қой, тамақ ішпесе, витамин жемесе ол жаңағы сол жақсы емес пе, мен шәйіт боламын дейді да жаңағы айтып отырған сөз үшін. Не деп жатыр? Яғни ананың жан дүниесінде осы жолда мен кетсем, сондай сенімге кірген соншалықты өзінің бүкіл болмысынан айырылып қалған ғой бұл ше. Жаңағы сондай болмыстан кетіп қалғанда бұл, көрдіңіз бе? Яғни бері қарай қайтару да көбін қиын болып жатыр ғой. Қайтару мәселесі егер сондай немен кетсе, сондықтан да қайтара алмайтын бұндай тұңғиыққа кету қауіпті, қайтуы қиын болған себепте мен айтамын, мынау аман тұрған жастарымызды уламау керек. Аман тұрған жастарымызды уламаудың жолы не ол? Олар аман тұрған жастарымызға дәстүрлі исламның құндылықтарын түсіндіру керек. Барлық жерде айтамын, дәстүрлі исламның, бізде қазір кейде өзіңіз айтып отырсыз, ақпарат түсіндіру жұмыстарымен кейде бір жерлерге барсаң мектептерде жасыратын ештеңесі жоқ. Жаңағы молдасың деген сияқты немен кіргізгісі келмейді, сөйлестіргісі келмейді, жаңағы дінді айтып қоясыңдар ма деп. Мен айтамын, ей сен менен қоршайсың ау, ертең осы 11 бітірген бала университетке барып түскен кезде ол кімнің қасына барып түсетінін сен білесің ба? Ертең бір мекемеге барып түскен кезде ол бір вахабистің қасына түсіп, соның ертең уын ішіп, сол ертең сотталып кетсе, сол кезде ол өкініп, неге? Маған бір жігіт айтты, жүріште отырған бір жігіт ше, сіз осындай не қылатын болсаң, сонда айтып, сондай түсіндіресіз, 5 жыл алды неге келмедіңіз мен сотталмай тұрған кезде? Сонда қайда болдыңыздар деді да. Сонда молдалар қайда болды деді да. Шын, оның айтқан уәжі шын, сол кезде неге айтпадыңдар маған? Діни сауаттылықты білім беру жүйесіне енгізуге қалай қарайсыз?
Мен ойлайм, енгізу керек деп ойлаймын. Өйткені оны енгізу, енгізу арқылы біз жастарымызды сондай ағымдарға, бағыттарға, дәстүрлі ислам білсе, ол ағымдарға, бағыттарға басқа ештеңе. Оны Шәкәрімнің жолымен, Абайдың жолымен, жаңа ұлыларымыздың айтты ма, солардың барлығының жүріп өткен дәстүрлі исламменен, дәстүрлі исламды білсе, зайырлы білімді білсе, мен айтпаймын, жаңағы мектепте оқығанның барлығы молда болсын деп айтпаймын. Ол әкім болсын, ол министр болсын, ол жаңа сіз сияқты мықты айта алмаған журналист болсын, ол жаңа қорғау саласын істесін, бірақ иманды болсын да. Алладан қорқатын және өзінің дінін білетін және дәстүрін сүйетін адам. Біз сондай ұрпақ қалыптастырсақ қана біз елдің мықты мамандарын қалыптастырамыз. Сол ұрпақ біздің еліміздің келешегі және болашағы деп ойлаймын. Мына өздеріңіз мысалы жастармен кездесу жасап жатасыздар ғой. Кейбіреулер мысалы жаңағы телефон шұқылап отыруы мүмкін, басқа бір нәрсені ойлап отыруы мүмкін. Сондықтан мүмкін соның жеткізудің бір форматын ауыстыру керек шығар. Жаңа дейін мысалы білім жүйесінде болса да ол бір уағыз түрінде емес, мүмкін кәдімгі бір ғылыми деңгейде бір пән ретінде, кәдімгі оқулығымен, оны ғылым ретінде бір тарихи оқиға ретінде мүмкін форматта түсіндіру керек. Дұрыс, өте дұрыс айтасыз. Негізі бізге Құдайға шүкір жаңа айтып отырмын, 30 жылдықтың ішінде біз жаңағы аса қауіпті нәрселерден осындай діни мықты кадрлар тағайындау арқылы мүфтияттың негізін қаладық, жаңағы дін істері басқармасының негізі қаланды, басқа да жаңағы діни халық түсініп қалды бір жағынан алып айтқан кезде. Енді келешекте өзіңіз айтқан сияқты бізде діни оқу орындарында және университеттерде басқа жерлерде дінді адамдардың жастардың санасына жеткізудің бір заманауи форматтары арқылы жеткізудің жолын ойлап табу керек деп ойлаймын. Жастарымыз сонда сол жағынан жаңа біліп өзінің мысалы алып айтайықшы, астрономияны қандай мектепте өтіп атқан болса, тура сол сияқты бір ғылым ретінде оны қалыптастырып исламның негіздерін солдан түсіндіру арқылы сосын соны айта жүре мынандай бағыттар бар, мынандай ағымдар бар, бұларға ілесіп кетсеңіз бұлардың түбі мынандай тұңғиыққа апарады, мынандай қауіпті жағдайлар болған, мысалы Сирияда бүлік болған немесе басқа елдерде деген сияқты нелерді келтіру арқылы болды. Одан кейін ол өзі біліп тұрады, ертең екінші адаммен кездескен кезде ол кез келген ол досы болса да жаңағы бір мекемеде жұмыс істесе де бір жерде бірге оқыса да оның қандай бағытта екенін және түсініп тұрады және ол оған ешқашан да кетпейтін болады және осы арқылы жаңағы тәрбие жалпыласады деп ойлаймын. Иә, ол жерде бір міндетті түрде жаңағы дінге мысалы жастарды шақырмай, жаңағы қорқытпай мысалы болды. Бірақ дегенмен міне дәстүрлі исламның ұстанатын жолынадай, иә, ары қарай білімді тереңдеткім келсе мысалы, осындай оқу орны бар немесе мына имамдардан сұрау бірінші кезек деген сияқты бір бағыт-бағдар беріп жүрсе болды ары қарай. Бұл мектептерде қалыптасу керек деп ойлаймын. Олай болмаған жағдайда айналып келіп түбі жаңағы ұқсап ертең ол міндетті түрде қоғамға шыққаннан кейін сіз ұстап отырмайсыз. Екіншіден қазір біз егеменді жасады ішіндегі 70 жылдық жүйе шынын алып айтқанда біздің семьяда да діни білім бере қоятындай әкенің ананың намаз оқыса бұрын қуанатын, қазір намаз оқыса қорқатын болды. Менің балам жаңа бір ағымға кіріп кетті ме деп, өйткені өздері де түсінбейді қайсы не бағытта, дәстүрлерде жүр ме, дәстүрсіз де жүр ме. Сондықтан не ата ана бұндай мағлұмат бере алмаса, не мектеп бере алмаса, ал қоғамда ағып жүрген жаңағы саңырауқұлақ сияқты жаңбырдан кейін саңырауқұлақ сияқты қаптаған ағымдардың біреуі ертең күршекке іліп алып өзіне тартып әкетуі мүмкін. Сондықтан да бұл жағынан идеология дейді ғой, діни идеологияны адамдарға жеткізу жағында үлкен бір ауқымды жұмыстар керек ақ деп ойлаймын. Барлығы сол мына діни сауаттылыққа келіп тірелетін сияқты. Хабарымыздың соңында қысқаша діни сауаттылықты неден бастау керек, терең білім аламын десе қандай жолдар бар айта кетсеңіз. Діни сауаттылықты нету үшін енді қазіргі таңда Құдайға шүкір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының сайттары бар. Егер сайтқа кіремін десе сол сайттардан ғана білім алу керек. Егер білім медресе мектепте жүріп мен барып бір жерден сауға қояйын десе мен мешіттердің барлығында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тағайындаған жаңағы имамдар ұстаздардан білім алу керек, немесе дін істер басқармасында арнайы маман теологтар бар, солардан білім алу керек. Ал тереңдеп білім аламын десе сол кісілердің көмегі арқылы 9 медресе бір университетіміз бар, солардан барып білім алса болады. Көп рахмет. Алла разы болсын. Қадірлі көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Мұхаммед Ордыбай мырзаға көп алғыс білдіреміз. Еңбегіңіз жемісті болсын. Осымен бізге берілген уақыт тәмам. Аман саулықта жүздескенше.